Бәріңе сәлем, сендермен бірге мен Аделайда. Короче, менің қасымда бір жігіт, кішкентай, білмеймін, 2011 или 2012 жылғы. Короче, стримнан тауып алдым. Айтпай ақ қояйын кім стримнан. Маған дауысы қатты ұнады. Вот, короче, танысып қойыңдар, если что. Нига Амирова екен, бірақ не үшін қойғанын білмеймін енді. Все, давай, амандасып кет. Бәріне сәлем, достар, домалақ бастар. Короче, так, кеттік, дуо бастайық. Сен нигіңді не үшін Амирова деп қойдың? Ау, ақша жетеді. Ақша жетпегеннен кейін сөйтіп Амирова деп қойдың ба? Аккаунтын әпкем берген ғой. А. Короче, мен түсіндіріп Аккаунт кетейін. Біз қазір КБ кіреміз. Қасымдағы ол, сенің атың кім? Нұрдәулет. Иә, қасымдағы ол Нұрдәулет қанша урон жасайды, мен оған сонша теңгесін беретін боламын. Все, видео басталды. Кім видеоны до конца қарады, комментарий жазып кеттім. Лайк басыңдар, е. Иә. Подписка жасаңдар. Сонымен, сенімен таныса кетейін. Сен қай қаладан боласың? Ақтөбеден боламын ғой. О, керемет, керемет. Сонда сен 11-демін дедің ғой, иә? О, басталды наконец-то. Басталды, басталды, ура! Мен 11-де емеспін, 12-демін, А, Раяна. 12-де ма? Сонда қай жылғысың сен? Мен 2010. 2010? Иә, иә. О, керемет. Короче, бізде Nexteria картасы. Мен саған сразу айтып қояйын. Мен ПКшник болғаннан кейін боттар түседі. Боттарды алып тастау енді оңай шығар. Бірақ мынандай боттар болады, который сені қатты зажимать ететін. Білем, білем, білем. Алдында сондайлардан ұтылып қалдым ғой. Вот, кеттік, бізде Тоқпырға видео енді басталды. кірейін деп жатыр. Менде де сондай болды, рейтинг хайлайт түсіремін деп мал өліп қалдым ғой кеше. Так, сонымен не істейміз? Так, Ақтөбеден болдым дедің. Қай класс оқисың сонда? Ай, 6. 6? А, жоқ, е, 7. А, 7 ма? Сен уже сабаққа барасың ба? Или түсте ма сабақ? Мен әлі бармаймын, мен ауырып жүрмін ғой. А, ауырып жүрсің ба? Тез жазылып кет ендеше. Рахмет. Аха. Сонымен, қандай ютуберлерді білесің сен? Бәрін білемін. Бәрін білесің ба? Иә. Қай ютубермен көп не, ну, танысып, там ойнаған келеді? Мысалы, Досымжан, Досымжан. Ероға, сосын сен, сосын Мефл, сосын Дука. О, тақырбас деп. Ема, жаман айттың ғой тақырбас деп. Иә. Бұл Тақырбас Дука қой. Дука естімесін. Иә, естімесін, ема. Үйіме келіп көтімді айып жүр. Сол, байқа, байқа Дукадан. Дукадан ондай шығады. Дукадан қорқамын ше осы, ема. Неге? Ана видеоларда электрошокер алып келеді, мониторларын жарады читпен ойнаған үшін. Охо, Дука, не деген қатал адамсың. Айтамын. Сен қанша Жүрегі жастан жоқ. Жүрегі жоқ қатын дей ма, Дука, ема, шыдамас енді деп. Сен Е, өтірік айтамын, өтірік айтамын, братан. Енді менің келесі сұрағым, так, сен қанша жастан Free Fire бастадың? 10 жасымнан. 10 жасынан? Сонда 2-ақ жыл болды ма ойнағанына? Или бір жыл ма? Иә. Базар жоқ. 2, 2. Қандай телефон сенде? Redmi 9. О, күшті, күшті, керемет. Так. Сен негізінде қандай гильдияларда болғың келеді, ютуберлердің либо тиктокерлердің? Серыйдікі, сенікі, Ероха, сосын болды. Болды ма? А. Ероха бұрында қатты ойнайтын еді, қазір бот болып қалыпты. Ой. Ероха бот болмаса десе, ә? Жақсы. Так, кеттік. Мына жерде адамдар бар ма екен? Бар, бар, жан, анау мен өлтірген адам біреумен атысып атты. Сол, адам таппай жатырмын. А, все, таптым. Келе аласың ба? Алайын ба? Алшы. Давай, давай. О! Е! Урон жасасаң ақша беремін дедің ба? Иә, иә. Қанша урон Ой, жасайсың, киллан сонша да. теңге беремін ғой. Онша сен килланы добить етіп отырамын. Ой, баш. Сен килл жасау керексің ғой бірақ. Мен 2 киллім бар ғой. Дұрыс па? А, болды ендеше. Мен, короче, сен, Ана серверлардың несін көремін ғой, бірге бір сатта қанша урон жасайсың, сонша береді деп. Аха. Абай мал болады ғой чатта. Давай, давай, кеттік. Сенде қазір қанша урон? Сенде Енді қазір білмеймін. 875 урон екен. Қайдан көрдің оны? Ана атымыз тұр ғой, Аделайда деген, сол жерді басшы. Бастым. Бастың ба? Шықты ма? Менен шықпай тұр. Шықпай тұр ма? Ендеше потом көрсетемін оны, настройкадан Ой, жасайды оны негізінде. Бәрібір. Да, қазір сенде сонда почти 875 не тұр, теңгең тұр. Так что кеттік, топ один алайық енді. Аз урон жасайын. Ой, аз емес, жоқ, ой, нормально, көп урон жаса. Сенде Каспи бар ма, детский? Бар. Е, қазір детский емес, менде взрослый. Ой, қалай? Иә? Взрослый сен, если 12-де болсаң. Маған бәрібір емес па, істеп берді әйтеуір. Уа. Если сен, мысалы, қара, біз сияқты тиктокер болсаң, сен кімнің көтін айырушы едің в первую очередь? Так, Юмаджи деген ишактың көтін айыратын едім. Охо, тура қазақша екі болды ғой, бірақ Жоқ, қазақша, бірақ қазақша оны айырып тастаған. Қазақша бірақ ше, боқтайды, көп боқтайды адамға. Мен де боқтаймын ғой. Сен, сен жай, сенікі жай. Ойбай, менікі жай ма, не? Саған сонда қазақша ұнамай ма, не? Ұнайды. А, ұнай ма? Просто боқтаған ұнамайды. А, сонда менің боқтағаным ұнай ма, не? Сен боқтаған күлкілі ғой. Қойшы, ема. Сен хоррор ойнағанда қорыққаннан жарылдым ғой, ема. Ойбай, сен еще тиктокерлерді андайсың ба? Қандай? Ну енді қарап, стрим қарап андайсың ба деген ғой. Сен айтып отырсың ғой хоррор ойнайтынды деп. Мен хоррор ойнағанын қайдан білесің? Мен түнгі сағат 2-лерде ойнаймын ғой. Сен ұйықтамайсың ба, не сонда? Тикток, тиктокта рекомендациядан шығады видеолар. А, көріп қоям де. Ау. Көріп қоям де. Иә, көрем. А. Если сен бір адамға ақыл айтатын болсаң, қандай ақыл айтар едің? Болады ғой андай. Білмеймін. Болады ғой андай, типа, мысалы, бір жаман қылықтарын көріп қойдың да, сен оған ақыл айтасың ғой, типа, е, қойсай, анау мынау деген сияқты. Соны айтшы. Мысалы, админге, мысалы, админге, мені мазақтайды ғой админ. Оған не айтар едің? Көтіңді қыс деп айтар едім. Ол потом саған айтады, неге деп, сен не дер едің? Аделайдаға түспе деп. Ой, жаным әшейін. Көрдің ба, админ? Көтін қысып жүрдің ба, админ? Солай айтамын. Так, саған орыс ютуберлерден или тиктокерлерден ешкім ұнамай ма? Орыстан, так. Оларды көрмеймін деп қойсайшы, түсінбеймін деп қойсай. Орыстар түсінемін кішкене ғана. Иә. Так, кімді көріп, бұрында мен Азамды көргенмін, Тристі көрген, болды. Қазір Азамды көрмейсің ба, не? Жоқ, оларды көрмеймін, қызық емес қазір. Қойшы. Сонда кім қызық саған? Қазақтарда. А, қазақтар қызық болып жүр ма? Десең. Ай, а чё, адамдар жоқ ей? Білмеймін, бұрында чисто ютуб көретін едім да, қазір тикток қой. Иә, бұрында енді, конечно, тикток болмағаннан кейін сондай болған. Қазір тикток басталғаннан кейін бәрі тиктокқа көшті, видеоларын тиктокқа салады. Мен популярный болғым келеді, бірақ видео вообще түсіре алмаймын ше. Енді саған айфон керек қой. Айфон алуға ақша жоқ қой, өз экран істей Е, мына жерде отряд жүр ғой, ей. Берші маған, қалдыршы, өзім алып кетейінші. Давай, давай, көмектес, міне, мына жерде көп адамдар бар. Ұрған, фармить етіп жатырмын. Мына боттар ғой, мына толповой боттар жүр ғой мына жерде подаркіге. Біреу қашып бара жатыр. Ақшаларына рахмет, жеги. Ойбай, ана біреу зажимать етіп жатыр через стенка. Байқа, көтіңді айырып жібер қазір. Сол айырып жіберді ғой мен Лучше. көтімді. Рахмет. Ема, не Лучше еді, лучше деп қой. Беседа бар ма сендерде? Иә, бар, ватсапта ғой, зато гильдияға кіретін болсаң, менің номерімді аласың, екеуміз сөйлесеміз деп па. Е, сөйлесеміз, е. Ой, кетейін, жыны мынау. Ей, добивать ете алмай жүрсің ба? Так, көрейік, ал сенде қазір 1685 теңге бар, менде 2954. Че там? Мен саған ақша беремін ба? Мен саған ақша беремін, қумаш, сен бермейсің. Просто мен А. өз уронымды айтып жатқанмын ғой. Мына боттар, бірақ андай боттар бар ше, штаны ангеламен жүреді. Иә, о, бұрында болатын, бұрында. Қазір де жүр ғой. Қойшы. Иә, Қашан? Кеше түсті ғой. Көрмей қалдым, көрмедім че то. Е, мына жерде көп адам болып еді ғой, қайда кетіп қалды? Сенде қанша килл? Менде алты килл, жеті килл. Так, адам таппай жатырмын. О. Е, Аделаида, еще мен маған ше, короче, қазір ақша атамын ғой, иә? Иә. Соның жартысына никсмен алу керек. А, сонда алмас салып берейін ба жартысына? Иә, жартысына алмас. Давай, давай. 100 алмас жетеді никсменаға. Давай, давай. Гильдияны Блэк Нурик деп қоямын. Блэк. Ойбай, ой, Блэкс. Неге Блэкс? Сен гильдияна кіремін. Мен гильдияма Ой. Кіресің ба? Иә. Давай, давай. Айырып жатсың ғой, 12 киллсың е. Қателік қой, қателік. Мына жерде адамдар қаптап жүр бар ғой ше. Андай. Тарақандар шақылды қаптап жүр. Ема, таракан деп айтасың ба, не, сен де? Мен де сөйтіп айтамын ғой, Иә. Таракан деп. Ай, лучше е, че то андай денеге қатты ататын боттарды көрмей жатырмын. Иә, мен де көрмей жатырмын сол. Ой, кешірім сұраймын, килліңді ұрлап алдым ба? Ала бер, бәрібір маған урон жасасам болды. Давай, давай. Дима, магазин аспанда тұр. Қайда? Төбеде Қайда? тұр. Қайда? Міне, менде төбеде тұр әйтеуір. Қайда, мына магазин ба алдындағы тұрған? Иә, міне, менің төбемде тұр ғой. Менде жерде тұр ғой. Менде пинг болып жатыр еще, содан шығар. Давай, давай. Тихий океан, что тебе? Так, топ, топ бір алайық, топ бір алайық. Ана зажимчиктер жүрмесінші, құрсын, екеуміз зажимать етіп тастап, бейшара болып жүрмейік. Стенка Осы ше, маған ректор түсе береді, сен видеоларын түседі ше, сосын бір видео түседі ғой, Аделаида, саған біреу боқтайды ше. Иә. Өтірік андай монтажбен істейді ше. Иә. Сондайларға сенбеймін, бірақ сеніп кетемін кейбіріне. Қатты боқтайды ғой прям. Кім боқтайды? Білмеймін, бір кішкентай баланың дауысын істеп алады да, боқ, Аделаида біреу «Хы» деп боқтайды. Ой. Екі адам. Иә, көрдім. Анан, атса, атса. Атса, атса анан. Алам, алам, алам. Зажимать Қашпа. етсе. Хорош, лучший. Ой, артта адам. Көрдім, көрдім. Мә, метка. Ал, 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 ал. Адам. Хорош, лучший. Бе, Ой, домой, лучший. Домой, домой. Лучший, лучший. Жаным Аделаида. Ой, ой, не дейді мынау? Көрейік, ал сенде қанша теңге О, ұттың сен? 3000 урон. Ой, хорош, 3236 теңге ұтып алдың, хорош. Лучший. Ойбой, платина төрт болды ма, бес болды ма, не пәле? Короче, осымен біздің видеомыз бітті. Қазір мен осы щеголдың ақшасын жіберемін. Сонда мен саған қазір 100 алмас салып берейін ба, жарты 400 теңгесіне? Иә, 100 алмас. Аха, давай. Сен менің гильдияма кіремін деп отырсың, иә, сонда? Шақыршы. Аха, давай, хорошо. А мен сені гильдияға шақырдым, мә, приглашение жібердім, қабылдап қой. Короче, ой, ой. Чат, кімге видео ұнады, лайк, комментарий басып кетіңдер. Осы ютубта 10 мың подписчик болған кезде мен бір адамды таңдап, 10 мың алмазға прокачка жасап беремін аккаунтқа. Так что лайк басып, комментарий жазып, подписка істеп кетіңдер. Ал сен не айтасың? Колокольчик басыңдар, подписка істеңдер, лайк басыңдар. Ой, хорош, лучший. Комментке жазып кетіңдер, Нурик топ деп жазып кетіңдер. Хорош, хорош, лучший. Все, видео бітті. Всем пока-пока. Пока, давайте.